Армысыздар, ардақты ағайын, құрметті көрермен, бұл билік пен Бұхара бағдарламасы студияда мен Самат Сүлей. Біз бүгін еліміздің батысында, солтүстігінде және де басқа да бір аймақтарда болып жатқан ахуалдарға жалпы осындай бір төтенше жағдайлардың алдын алу жолдарына қатысты сөз қозғаймыз. Ол үшін біздің студиямыздағы спикерді таныстыра кетейін. Түркістан облысы төтенше жағдайлар департаментінің азаматтық қорғаныс басқармасының бастығы Дүйсен Оразгелді мырза. Қош келдіңіз, Ораз мырза. Енді алғашқы сұрағым, мынау елдің бәрін алаңдатып отырған қазір ахуал, апатты аймақтардағы соңғы ахуал қандай? Ол жақтан біздің мынау облыстан, әрбір облыстардан көмекке барып жатыр. Техникамен де, адам күшімен де. Жалпы батыстағы, солтүстіктегі қандай құтқарылған азаматтардың шығын, жаңағы мал бар, оның ішінде жан бар, солардың бір ақпарат бар ма, соңғы бөлісе кетсеңіз? Әрине, енді қайырлы кеш, құрметті телекөрермендер. Қысқаша енді өздеріңіз білесіздер, қазіргі таңда республика деңгейінде қандай енді апат айтып келмейді дейді. Өте жойқынды апат болып жатыр, күтпеген жағдай болып жатыр, су тасқыны деген. Осыған орай бізде енді қазір Түркістан облысының төтенше жағдай департаментінен солтүстік Қазақстан облысына 54 адам, 9 техника жұмылдырылды. Олар яғни эвакуациялау жұмыстарымен айналысып жатыр. Яғни ауладағы су сору жұмыстары. Және де мынау Батыс Қазақстан облысына 104 жеке құраммен 12 техника жұмылдырылды. Олардың барлығы осы бағана айтып өткен эвакуациялық жұмыстармен мынау төтенше жағдайдың судың алдын алу жұмыстарымен тікелей жұмыс жалғастырып жатыр. Және де жергілікті атқарушы органдармен бірлесе отырып, яғни барлық мына аудандардың әкімдіктерімен бірлесе отырып, Түркістан облысының Батыс Қазақстан облысына 122 ауыр техникалар жолданды. Яғни оның ішінде экскаватор бар, үлкен КамАЗ-дар бар. Яғни төтенше жағдайдың алдын алу мына келе жатқан қазіргі бізде енді күтіліп отыр ғой, мына енді 17-сі мен 20-сы аралығында үлкен су келеді деп. Сол судың алдын алу мақсатында үлкен техникалар 122 техника, 126 адам, яғни өздерінің сол бағдарлар дейді ғой, сол бекетте сол көмек көрсету мақсатында. Енді қазіргі таңда бізде енді облыс республика деңгейінде Батыс Қазақстан мен Атырауда екінші деңгейі күтілуде. Сол себепті деген барлық осы облыстағы басқа облыстармен бірлесе отырып алдын алу мақсатында басқа өңірлерден, яғни мына Алматы қаласынан, Шымкент қаласынан, Қызылорда облысынан барлық техника мен жеке құрамдар сол жақта жұмыс істеп отыр. Атырау мен Батыс Қазақстан облысында. Қазіргі жағдай, былай айтып өтсетін болсақ, бір қалыпты. Енді бізде қазір Ақтөбе облысында болды, өздеріңіз білесіздер, Қостанай облысында болды, солтүстік Қазақстан облысында болды. Солардың барлығының ішінде енді қазір Қостанай облысы мен Ақтөбе қаласында тоқталды облыстарында. Енді бір Ақтөбе облысының бір ауданында, Ырғыз ауданында, яғни Нұра өзенінің көтерілуіне байланысты қазір адамдар эвакуацияланып жатыр. Мына Қостанай облысында су деңгейі түсіп, қазіргі таңда адамдар үйлеріне оралып, шығынның санау мәселелеріне кірісіп жатыр. Яғни ол жақта қауіп сейілді, иә? Сейілді қауіп, иә. Атырау облысында да қауіп сейіліп, қазіргі таңда мына үйдің ауласындағы су сору жұмыстары жүргізіліп жатыр. Батыс Қазақстан облысында да енді бірақ апат айтып келмейді дейді. Неде мынау болжам бойынша екінші деңгейге дайын болу мақсатында барлық күш құралдарды сол Батыс Қазақстан мен Атырау облысына жұмылдырылды. Иә, енді мынау алғашқы күннен бастап тұрғындар, жалпы өздеріңіздің әріптестеріңіз бар, құтқарушылар бар, барлығы жұмылып жұмыс істеп жатыр енді. Бірақ жа өзіңіз айтпақшы, апат қарамайды өзінің жаңағы жасайтын мөлшеріне қарай. Жасайды, су болса ағып кетеді, өрт болса түседі дегендей. Бірақ қазіргі жасалып жатқан жұмыстардың нәтижесі деп те айта аламыз ба? Мысалы, кейбір ауылдардағы, аудандардағы судың тоқтатылуы кешегі мына видеолардан тарап жатыр. Тек қана белгілі бір құзырлы органдар емес, қара халықтың өзі де ішінде жүр. Сіздердің де жігіттеріңіз, демек, септігін тигізіп жатыр ғой бұл әрекеттің арқасында. Дұрыс айтасыз, әрине. Осы атқарылып жатқан жұмыстардың арқасында біраз адамдар енді кейбір сәттер болып жатыр. Эвакуацияға қарсылық білдіріп жатыр. Біздің бірақ адамдар оны түсіндіру жұмыстарын айтқызып, енді судың деңгейі өздеріңіз мына әлеуметтік желілерде көріп жүрген шығарсыздар, мына судың деңгейі солтүстік Қазақстан облысында үйдің шатырымен бірдей деңгейде көтеріліп жатыр. Бірақ қарапайым халыққа оны жеткізіп
түсіндірсең, олар қарсылық білдіріп, біз қаламыз осы жерде, менің үйім, бірақ сондай жұмыстарды қарамастан біздің құтқарушылар халықпен бірлесе отырып, яғни еріктілермен бірлесе отырып, соның адамдарды эвакуациялау жұмысын атқарып жатыр енді. Енді тек қана адамдарды емес, оның ішінде үй жануарлары да бар. Ит дейді, мысық дейді. Бір иттің өзін қаншама адам бар құтқарып отыр. Әрине, әрине, дұрыс айтасыз. Әрине, әрине, енді. Сондай жұмыстарымыз қазір тада мына Солтүстік Қазақстан облысында орында жүріп жатыр. Яғни Солтүстік Қазақстанның біздің құтқарушыларды аудан-аудандарға бөліп тастаған, яғни 54 қызметкерімізді техникаларына сәйкес бөліп, басқа да енді тек қана бұл жерде құтқарушылар ғана жұмыс істеп отыр деп айтуға да не орынды емес деп ойлаймын. Енді тек қана бізде енді мына әскери қызметшілер жұмыс істеп жатыр, мына сонымен қатар қарапайым халықта көмегін беріп жатыр. Мынау енді өзіміздің полиция қызметкерлері де көмек беріп жатыр. Азаматтық қорғау қызметтері де бірлесіп сол жерде ауыз біршілікпен жұмыс жақсы жүріп жатыр. Аха, мынандай мәселе бар ма? Мысалы батыста болсын, солтүстікте болсын, енді төтенше жағдай болғаннан кейін, жаңа өзіміз айтпақша, апатты жағдай болғаннан кейін әртүрлі оқиға болуы мүмкін. Кеше мысалы Атырауда әкесі мен баласын жоғалып кетпеуі, өзіңіз айтпақша, жаңағы инструкцияға бағынбағанның да бір кейбір нелер болуы мүмкін да. Енді біз қазір біреуді кінәлау мақсатын емес, бірақ сіздердің мақсаттарыңыз сондай бір ескерту жұмыстарын жүргізу. Кеше мен интернеттен де көрдім, журналист ретінде де пікірім, жалпы жаңағы соңғы холодильник дейді, мұздатқыштың көлігіне тиіп жатыр, ал су болса есігінің алдына кеп тұр. Жаңа құтқарушылар барып жалынып жатыр ана кісіге. Енді оны да түсінуге болады. Дүниесі енді судың астында қалады, адамның бәрібір тек қана жан қайғы емес, ертең оның қалтасынан шыққан шығынын есептейтін болғаннан кейін ол да алып кетсем деп жатыр ғой енді. Екі тарап та түсінуге болады. Бірақ осындай сәттерде заң не дейді? Сіздер күштеп алып кететін, мысалы енді оны қарап тұрып жаңағы дүние мүлкімді қорғап қаламын дегенде тастап кетпейсіздер ғой. Күшке салып, мысалы енді көнгені көнді, көнбесе бір көтеріп алып кету деген процесс бола ма? Негізі мысалы енді кейбір ақсақалдар алдымыздан шығуы мүмкін. Ондай да оқиға болады ғой енді. Ондай енді ондай жағдайлар болып отты, бірақ күштеп. Жоқ, күштеп дегенде бұлай енді барынша түсіндіруге тырысамыз. Біздің тарап түсіндіріп айтамыз, бірақ біз түсіндіріп отқан кезде сол жердегі енді жергілікті атқарушы органдар бар. Немесе сол жерде ауылдың ақсақалдары бар дегенде, сол адамдары бар. Солармен бірлесе отырып, қарсы шыққан адамдарға болып жатты ондай жағдайлар, түсіндіреміз мысалы. Кеше енді өзіңіз көп, мен де ол бейнероликті көрдім. Мына әрине мына біздің журналист сол жерде тұрды, сұхбат беріп жатыр, судың деңгейі деген келіп жатыр. Жылжып келеді. Ол кинодағыдай. Иә, ана холодильникте тиіп, керекті заттарды машинасына салып, бала шағасымен семьясымен оны көрдім әрине. Енді қазіргі таңда мына өздеріңіз білесіздер, президентіміз осы өңірлерді аралап, халықпен кездесіп, еріктілермен кездесіп, барлығына тиісті жергілікті атқарушы органдарға, үкіметке тапсырма қойды. Тапсырмада ол ең бірінші айтып өтті, барлық зардап шеккен үйлерді барлық несімен қамтамасыз етіледі. Қалпына келтірілу жұмыстарын өзі бақылауды алып отыратын ескертті президент. Енді үкімет басшысы да ол тапсырманы облыс әкімдеріне қойды. Енді қазіргі таңда сол жұмыстар уже мына су тоқтаған өңірлерде шығынды есептеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Яғни облыс әкімінің бастамасымен және мына тиісті министрліктер бар, солар барып өздері қарап тапсырма қойып, сондай яғни шығынды шығару мәселелері халық қанша не қылды, қанша не болғанын тапсырмалық қойып жүргізіліп жатыр енді. Қазіргі таңда енді осы жоба бойынша Ресей мемлекетінен келатқан суды игеріп, төтенше жағдайды дұрыс бағытқа бұрып, алдын алу жұмыстары қатаң бақылауда министрдің, сол нәрсе жүргізіліп жатыр енді қазіргі таңда. Ал жалпы енді біз енді видеоға түскенін ғана көреміз, журналистердің ұсынғанын көреміз. Бірақ сіздерде бізге қарағанда, қара халыққа қарағанда мүмкіншіліктеріңіз көп. Енді әріптестеріңіз осы жерден аттанған жүздеген жаңағы құтқарушы топтарыңыз солтүстікте жүр, батыста жүр. Жалпы ол жақтың баяндауынша өз араңызда енді бұл ресми бір статистика емес, жалпы қалай бейнелеп жатыр енді әріптес ретінде жағдай қалай ол жақта деген кезде, шынымен де жағдайдың өте былай айтсақ салмақты бір көз, серьезный дейді ғой былай айтқанда енді. Шынымен де қауіпті болмаса да, бірақ айтарлықтай адам бір ойланатындай жағдай бар ғой сөзімен. Әрине, енді апатпен ойнауға болмайды қарсы. Әрине. Вот мына кеше енді өте орынды сұрақ. Кеше мына ойын біз деген енді мына бізде асуына қазір енді запыт дейді, батыс облысында, Атырау қаласында
Және мынау Солтүстік Қазақстан облысында, Солтүстік Қазақстан облысында кеше мынау енді сулардың тасуына байланысты қаланың өзіне қауіп төнді. Сол кезде құтқарушылармен енді әріптестермен сөйлесіп отқан кезде қалаға да су басу қаупі бар деді. Бірақ енді соны алдын алу мақсатында біздің құтқарушылар күндіз түні сол жұмысты бірлесіп отырып, яғни әскери қызметшілермен бірлесіп отырып, еріктілермен бірлесіп отырып алдын алды. Қазіргі таңда енді Солтүстік Қазақстанда су басқан жерлер бар, бірақ енді жағдай тұрақты. Енді су әлі де бар, енді күтіп отыр. Енді соңына дейін әлі таралған жоқ. Иә, бұны не үшін айтып тұрмын? Себебі біз видеоға түскен видеоларға, эпизодына қарап бір сезіміміз оянады да, мысалы, бірақ сол күйді кешіп жатқан халықтың бойынан өтіп жатқандар мүлдем басқа. Мысалы, үйіңді қанша еңбектеніп, жыл бойы еңбек еткен үйіңді тұрғызған кезде судың астында қалу, оған сабыр да керек, төзім де керек былай айтқанда. Ал видеодан қарап отырып, бір ғана жүректің жылуы кейде әсер етпей қалуы да мүмкін. Сондықтан осы жерде психологиялық тұрғыдан дайын болу, ол ондай апатқа дайын болудың өзі үлкен бір ішкі жан дүниені дайындау керек секілді. Осы жерде бір қоса кететін не бар? Енді апат болғаннан кейін кез келген апатта әр адамның өзінің психологиясы әртүрлі қабылдайды. Сол себептен бізде осы төтенше жағдай министрлігінің ішінде психологтар бар. Арнайы қазір өзіміздің Түркістан облысынан да мынау Солтүстік Қазақстан облысында 3 психолог жұмыс істеп жатыр. Және мынау Батыс Қазақстан облысында 3 психолог жұмыс істеп жатыр. Олар енді алғаш медициналық көмек көрсетеді и психолог. Яғни психологтардың жұмысы сол мына эвакуацияланған жерге барып халықпен әңгімелесу, сырласу, халықтың жан айқайын тыңдап, барынша осы атқарылатын бұның бәрі уақытша екенін, дәнекер болу, елмен халықпен бірге бірлесіп отырып, халықпен үкіметті бір байланыстырып, бәрі алдағы уақытта қалпына келетін бойынша түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатыр психологтарымыз. Енді біз қазіргі таңда айта кететін болсақ, бізде мынау республика деңгейінде жалпы 116949 адам құтқарылған. Оның ішінде 40781 бала и 112539 ауыл шаруашылығының жануарлары, енді барлық үй жануарлары. Бұл сол жақта құтқарылғанда ма, жоқ әлде осы Түркістан облысының құтқарушылары барып қосқан үлесі ма? Жоқ, бұл деген барлық жалпы ақпарат. Жалпы ақпарат. Жігіттердің мысалы қосқан үлесі бар ма? Енді былай мақтан үшін емес, дегенмен бір дерек үшін осы Түркістаннан аттанған құтқарушылар батыста, солтүстікте бір 100 адамды көшірдік немесе 1000 адамды көшірдік деген бір сіздерге статистика керек. Так, енді дұрыс айтасыз. Бізде қазір ЗАП мынау Батыс Қазақстан облысында құтқару жұмыстары жүргізіліп жатқан жоқ. Олар алдын алу жұмыстарымен. Халық жоқ ояқта болса. Так, енді оларды бөлген аудандарда халық жоқ. Түркістан облысынан кеткен. Олар мынау алдын алу, яғни бөгетті қорғау жұмыстарымен айналысып отыр. Мына Солтүстік Қазақстан облысына барған құтқарушылар қазіргі таңға шейін жобамен алатын болсақ, бір 150-ден астам адамды құтқарды. Біраз 35 үйде су сору жұмыстарын жүргізді. 25 жануарды, үй жануарларын құтқарды. Енді қазіргі таңға дейін ақпарат осы бойынша. А мынандай бір инструкция жалпы бар ма? Мысалы да бір ауылды берді, Ырғыз ауданы болсын. Жалпы мысалы үшін айтып отырмын да. Мысалы да сіздерге барып, ол жақтан ауыл шығып, халықты босатты. Дегенмен сіздердің жаңа құтқарушы орган ретінде сол ауылды түгел апқот, яғни аралап шығып, үйлерде шынымен де қалып кеткендер жоқ па? Сондай бір инструкцияда қарастырылған ба жоқ? Әлде босады шықты, сіздерде шығып кетесіздер ме? Жоқ, қарастырылған міндетті түрде. Су алдын ала біз су келе жатырғанда уже қазгидрометтің жобасы бойынша айтады, су келе болжамы бойынша келе жатыр су дейді. Сол себепті біз барып құтқарушылар ескертеді. Мына Ақтөбе қаласында кеше болып жатқан кезде сирена қосылды, мысалы үшін сирена қосылып халықты ескертті. Халықты ескерткеннен кейін төтенше жағдай қызметкерлері мен полиция қызметкерлері бірлесе отырып көшелерді, үйлерді аралады. Шығыңыздар, эвакуация, су басу қаупі бар. Ол міндетті түрде жүргізіледі. Керекті құжаттарыңызды алыңыздар деп міндетті түрде жүргізіліп барып, содан кейін шыққан адамдарды, яғни эвакуациялай бастады. Сол нәрсе асып жатыр қазіргі таңда. Жақсы. Енді бүгін біз жеке өзім біраз ғалымдармен сұхбаттастым. Мына Түркияның олар үлкен ғалымдар, мынау әсіресе сіздердің мамандықтарыңызға жақын, жер сілкінісі, су апатына қатысты, сел басқан кезде. Енді сол кезде мында да бір мәселе айтты. Түркияда да былтыр білесіз, бір жыл бұрын жер сілкінді қаншама адам жаңа көз жұмды.
жалпы бұндай апаттың негізгі шығынына келген кезде мынау мектептен басталатын мәселеге келіп тірелді. Яғни білесіз, мынау цунамидің кезінде ағылшын қызы Тили деген кішкентай 10 жасар қыздың 150 адамды құтқарып қалды. Интернеттің бір жаңағы бас жаңалықтарына айналды сол кезде, осыдан бірнеше жыл бұрын. Ол қыз қайтты. Жаңағы интернет географиядан оқыған пән арқылы жалпы цунамидің қалай келетінін, су тасқыны қалай болатынын, өрттің қалай шығатынын оқыған екен да, цунами кеткен кезде су жылжиды ғой бері қарай. Халық су келеді, тартылады, келеді, тартылады. Сол жердегі халық жүрген кезде сумен бірге арттан еріп отқанда, жаңағы су келеді, арттан еріп кезде, ал бұл қыз сол цунами екенін сезе отырып, әкесіне айтқан, әкесі, анасы екеуі әрқайсысы айқайлап жүріп, сол сәтте бұл жай су емес, цунами, яғни бұның артында үлкен қауіпті су бар деп 150 адамды құтқарып қалған. Яғни бұл географиядан оқыған теориясын іске асырды да, өзінің артынан адам ілестірді. Бұл жерде айтқым келіп тұрғаны, осындай мектепте біз мән бермейтін пәндерде кейіннен зардабын тартып отырмыз. Түркияда да мәселен жаңағы азаматтар тек жер сілкінісі кезінде емес, дайындықсыз болғанынан көз жұмды дейді да көбісі. Мысалы сіздер айтып отқан апаттың кезінде паникаға бой алдырамыз, немесе өткендегідей Алматыдағыдай жер сілкінісі оқиғасы болған кезде, біздің Түркістанның өзінде де болды. Осындай кезде паникаға бой алдырмау, яғни үрейге бой алдырмау және де осыған ішкі психологиялық тұрғыдан дайын болу. Жаңағы Тилидің өрнегі мысалында ғой мәселен, енді 10 жасар қыз апаттың қалай келетінін білді де, артынан 100-ге жуық адамды ертіп, аман алып қалды. А бізде осындай бір жаңағы ақпараттың төмендігінен, халықтың төтенше жағдайға дайын болмауынан соққысына соққы болып жатады. Осы дұрыс қой, мәселе бар осында, иә? Әрине, өте орынды айтып жатсыз. Бізде енді кеше мына Алматы қаласында жер сілкінісі болған кезде, өте барлығы адамның енді білместіктің арқасында үрей тудырады. Ол үрей не үшін шығады? Ол білместіктен шығады. Если адам, біз енді қазіргі таңда 90 сайын оқу жаттығу өткіземіз. Енді тек қана мынау жер сілкінісі болғанда емес, су тасқыны болғанда, қар көшкіні болғанда, алдағы енді суға түсуім келеатыр. Соның барлығын түсіндіреміз. Суға түскенде мына жерге болмайды. Қазіргі таңда енді өздеріңіз білесіз, 21-ші ғасырда кез келген енді бесіктегі баладан қартайған шалға дейін әлеуметтік желіде отырады. Кешке қарай ақпарат алдан өтіп жатыр. Ақпарат алдарынан біз енді барлық атқарып жатқан жұмыстарымызды әлеуметтік желіде, яғни мына TikTok дейді, Instagram дейді, Telegram дейді, YouTube каналында барлығында барынша бірінші алғашқы іс-әрекеттер бойынша саламыз. Енді бұл жерде мәселе осы біз салған ақпараттарды немесе оқу жаттығу барысында көрсетілген нәрселерді халық мән бермеудің нәтижесінде ол мән бермейді. Немқұрайлы қарағаннан кейін төтенше жағдай бір апат деген айтып келмейді. Аяқ астынан келген кезде олар сол сәтте үрей тудыра бастайды. Өткенде сондай бір жағдайлар тіркелді мына неде, өздеріңіз білесіздер, Алматы қаласында екінші қабаттан секіріп кетіп қалғандар болды, аяғын жаралап жатқандар болды, лестницадан баспалдақтан құлағандар болды. Вот соның барлығы өз өзіне жаза жасап отыр ғой, яғни өз өзінің денсаулығына зақым келтіріп, яғни білместіктің арқасында салдарынан осындай жағдайға тап болып отырған. Сол себепті деген менің ойымша, енді қазіргі таңда енді апат деген айтып келмейді ғой, тағы да қайталап өтейін. Сол себепті кез келген нәрсеге дайын болуымыз керек. Әлеуметтік желіні ашып қарасақ, әлеуметтік желіде өрт болғанда не істеу керек, су тасқыны болғанда не істеу керек, жер сілкінісі болғанда не істеу керек, барлығы жазылып тұр. Біздің парақшаларымызға кірісіп қараса да болады. Ол жерде біз күнделікті атқарып жатқан жұмыстарымызды халыққа үгіт насихат жұмыстары ретінде шығарып отырамыз. Жақсы, иә. Бұл неге көрсеттім? Бұл мәселе қоғамды құтқарады деп құтқарушы ғана емес, әрбір азаматтың өзі. Мысалы, сіздерден техникалық жағынан мүмкіндіктеріңіз көп, бірақ сіздер келгенше дейін немесе жедел жәрдем келгенше дейін әрбір азаматтың атқара алатын міндеті бар. Яғни жасанды жаңағы демалыс беру, суға батып кеткен адамға қолдау көрсету. Кеше мысалы енді интернетте тағы да шықты, құтқарып қалды, тайын құтқарамын деген азаматтың артынан. Демек сол жердегі полицейлердің көмегімен ол азамат өмірін құтқарып қалды. Осындай бір мән беру, мысалы біз мектепте өтпейді емес, өдеміз. Бірақ мұғалімдердің немесе мектептің жалпы сол бағдарламаға немқұрайлы қарауынан мектеп жасындағы балалардың осы бір салдарын тартып жатыр. Мәселен, Жапонияға қарайық, жаңағы жер сілкінісі болғанда партаның астына тығыла қалуы, олар ішкі жан дүниесімен дайын. Яғни сіздерде бір осыған қатысты бір жұмыс бар ма? Мысалы мектеп, енді бізде 3 миллиондай мектеп оқушысы болса, демек жаңағы ол қай кезде де төтенше жағдай кезінде мектеп оқушылары сол парта үстінде отырады. Осыларға түсіндіру жұмыстары, мектеппен бірлесіп бір жұмыс істеу, жаңағыдай апат болған жағдайда жүретін өзінің жолымен жүру, қарапайым бір баланың жағы
талмас ұстап қалғанның өзінде де мысалы оған құтқарушы кеп құтқару міндетті емес, сол жердегі азаматтардың жанынан табылуы. Осындай бір байланыстар бар ма? Әрине, бізде білім, ғылым және министрлігі мен төтенше министрлігінің арасында меморандумға сәйкес облыс деңгейінде қазір барлық облыстарда төтенше жағдай мектептерде төтенше жағдай министрлері бар. Тағайындалған мектептерде бар. Ол 11-ші класстан тағайындалады. Олармен біз тікелей жұмыс атқарамыз. Олармен кездесіп біз мына бейне өзіміз әзірлеген бейне роликтерді, оқу жаттығуларды, сабағымызды өткіземіз. Үнемі, яғни Zoom қосымшасы арқылы болмаса бетпе-бет офлайн форматта кездесу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Және де мына балабақшада, мектепте оқу жаттығу 90 сайын өткізіп тұрамыз. Бірақ енді айта кететін жағдай, оқушылармен жұмыс жасаған несі нәтижесі бар. Енді бізде қазір үлкен адамдардың сол нең құрайлы қарағанынан одан нелер пайда болып жатыр. Яғни көбіне сол жағдайлар, яғни өзінің денсаулығына зиян келтіретін жағдайлар. Балалардың енді қазір таңда біз аса мектепке, жоғарғы оқу орындарына, колледждерге аса мән беріп жатырмыз. Сіз неге дейсіз? Өйткені мана сіз өзіңіз айтып жатырсыз, мына біз мектептің кезінде мұғалімдердің дұрыс немқұрайлы қарап сабақ бермеген деп, сол себепті деген сол мұғалімдермен бірлесе отырып, яғни мына бізге алғашқы әскери сабағы, дайындық сабағы бар, сол сабақтың аясында алғашқы әскери мұғалімдермен бірлесе отырып, барлық төтенше жағдайдың алдын алу алдын алуын бойынша қалай іс-әрекет жасау керек, төтенше жағдай болған кезде не істеу керек, балдарға түсіндіру жұмыстары жүргізіліп жатыр қазіргі таңда. Ол барлық облыстарда жүргізіліп жатыр, Түркістан облысында да жүргізіліп жатыр, аудандарда, қалада да 90 сайын оны бұйрыққа сәйкес өткізіліп тұрады. Иә, бұны айтып отқан себебім енді сөзіңізді бөлейін. Мынау айналадағы елдерге көз жүгіртеміз ғой, тағы да интернетке кеп тіреледі. Мынау үш эксперимент жүргізеді. Ресей, Кеңес үкіметінен тараған мемлекеттер, Еуропа және Америка. Үшеуінде де бір оқиға, жаңағы өзіңіз де білетін шығарсыз. Яғни физкультура, дене шынықтыруда жүрген бала талып қалады да, дереу скорый жедел жәрдем шақырады. Кеңес үкіметіндегі мемлекеттің төңіректегі 17 минут күтеді, ештеңе әрекет жасамайды. Еуропадағы елдердің азаматтары білгенін жасайды, бірақ ана азаматты құтқарып болады. Америкада да сондай, ақшта. Яғни бұл жерде зиянын тартқан, сол жерде мектеп оқушылары, Еуропаның азаматтары, мектеп кәдімгі қабырғасында жүрген балалар білетінін жасады да құтқарып болады. Алла жедел жәрдемді күтемін деп тұрған кезде өмірден өтіп кетті. Демек бұл жерде яғни адамның сауаттылығы 1-2-3 деген қағидаларды білу. Мысалы жүрек болсын немесе ауа жетпейді. Барлығына сен қазір сөйлеп мектептен басталған дұрыс қой. Біз енді мен өзім бір болған жағдайды айта кетейін. Ақтөбе облысында жүрген кезімде бізде су Ақтөбе су қоймасында балдар енді шомылып жатқан жазғы кезде, канал деп шомылып жүрген кезде бір бала сыртынан байқадыны, батып кетіп құтқарып шығарып алғашқы дем беру көмек тесіп отыр. Ол енді 8-9 класстың балалары. Келіп ол сол кезде өзі ол баланың яғни санасына алған ақпараттың сол қолданып жатқаны көрініп тұрды. Қазір біздің беріп жатқан тапсырмамызды ол берген ақпаратымызды сол жерде іске асырып орындап баланы аман алып қалды мысалы. Сондай жағдайларды бір екі жерде көрдім. Балдар енді қазіргі таңда жастар енді ақпаратты тез қабылдайды ғой. Айтасың, түсіндіресің. Ке олар түсіндірген балдар және мына достарымның балдары да айтады, садикке мына неге барған кезде балдар енді балабақшаға барып түсіндіру жұмыстарын жасөспірімдерге бейнероликтер көрсетесің. Өрт болған кезде, су болған кезде, су тасқыны, жер сілкіні болған кезде осындай олар үйлеріне барып айтады екен әке шешесіне. Қайталайды. Ақпарат қояды. Не жазып отырсың? Осындай ақпарат. Оны біз үшін ол нәрсе нұр үстіне нұр деп ойлаймын. А бізде ең өзекті мәселе мынау үлкендердің немқұрайлық қарауы. Енді үлкендер өздеріңіз білесіздер, қазір бағана енді айтып отырсыз ғой. Апат келген кезде барлығының басында енді кредит бар, қазіргі таңда семьяны асырасам деген сондай нелермен жүріп кезде ұмытып та кетіп жатады енді. Оны біреуді бүйтіп кінәлі деп айта алмаймыз. Немқұрайлық қарайды әрине. Енді сол осы сәтті пайдаланып кез келген енді адам өзінің бір отбасы дейді ғой, Жапонияда бір отбасы, енді мысал ретінде айтайын, бір отбасында үйлерінде міндетті түрде огнетушитель тұрады, құм тұрады, газ қағар тұрады, противогаз. Бір жағдай болған кезде өшіретін барып кезде құтқарады. Олар үйінде балдарын айтып отырады. Өрт болған күнгі жағдайда осыны қолданасыңдар. Егер де бір мынау хлор тарағанда, аммиак тараған кезде мынау газ қағарды кесіңдер. Егер де осында жер сілкінісі болған кезде осы жерге тығыласыңдар деп көрсетіп отырады ол жерде. Әр үйде тәрбиемен қатар жүріп отырады. Тәрбиемен қатар жүріп отырады. Енді бізде де осындай нәрсені әр отбасы іске асырса, кез келген апатты
халықпен бірлесе отырып алдын аламыз деп ойлаймын. Иә, енді кезінде аталарымыз мынау бұдан бірнеше ғасыр бұрын отпен ойнама деп жаңа оттықтың қауіпті екенін айтқан, судан жаңағы секірме деп оның да түсіп кетке батып кететінін айтқан. Яғни бұл да бір сол кездегі идеологияның болды ғой бұл кездері. Е, осы бір белгілі бір кезеңде ғой 2000-ден бері қарай үзіліп қалды енді өкінішке орай. Жаңағы оны айтып отыратын ата болмай қалды, немесе біз ұмытып кетіп жаттық жапондардың стилі. Яғни тек қана білім берме, тәрбие бер, тәрбиенің қасалында осындай бір кеңестер қатар жүру керек енді. Мәселен, жаңағы ғалымдар айтады, 15 жасқа дейін бала бергенін де алады, 15 жастан кейін өзінің қалағанын істейді деп. Сондықтан біз 15 жасқа дейін бойына сіңірсек, мынандай-мынандай деп кезең-кезеңмен маман ретінде. Демек, ол өзінің рефлекс ретінде қолданады. Ал жаңағы қандай да жағдай болса, құтқарып, аман алып қалуға тырысады. Сіздерге бір жағынан көмек болады, солай ғой. Сіздерге келгенше. Енді осы ретте, әрине жақсы ойлайық, бірақ департамент тарапынан өздеріңіздің былтырғы биылғы бір жұмыстарға тоқтала кетсек, негізінен қандай бір шаралар атқарды? Биыл бүгін кеше мәслихат депутаттары барып сіздерді біраз аралап кетті, енді негізгі халықтың өкілдері ретінде. Әрине, иә. Бар ма бір атқарылған жұмыстардың нәтижесі айтарлықтай? Иә, енді биыл былтырғы жылды техника жағына біраз техникалар жаңартылды. Оның барлығы мына енді кеше өткен өздеріңіз білесіздер, қысты күндері бізде жол республикалық жолдар жабылып қалады ғой. Сол жерде қолданды жаңа техникаларды. Оның барлығы оң нәтижесін беріп жатыр. Және де енді қазіргі таңда біз мына құлақтандыру жүйесін, яғни халықты төтенше жағдай болған кезде құлақтандыру жүйесін сол бойынша мәслихат кеше келіп, яғни департаменттің жұмысымен танысып, техникаларын көріп, енді алдағы уақытта сол жаңғыртудың құлақтандыру жүйесін жаңғыртуды, яғни қазір енді бізде облыста ол мәселе шешілмеген, басқа облыстарда бар. Енді мына халық үйде кешке қарай келгенде телевизияны көріп отырады ғой, семьясымен, сол кезде перехват канала дейді ғой. Каналды ұстап қалу. Ұстап алып, ақпарат дер кезінде ақпарат беру. Сол мәселені, енді сол нәрсені біз Түркістан облысына қойсақ па деп, мына жергілікті атқарушы органнан қаржы сұрап жатырмыз. Яғни ақпараттандыру саясаты. Ақпараттандыру, яғни кез келген төтенше жағдай болған кезде, халықта телевизияны барлығы үйде қосылып тұрады ғой. Дереу кезде дереу сол нәрсені перехват канал жасап, барлық осы облыстағы каналдардың барлығын өзіміздің ақпаратымызды жеткізу. Енді оны қазір енді халыққа оқу жаттығу арқылы барын орнатылғаннан кейін жеткізетін боламыз. Халықтың үйрету үшін, құлағын үйрету үшін, халықтың жалпы үйрету үшін, ойын үйрету үшін. Ойын үйрету үшін, иә. Сондай-сондай жұмыстар атқарылып жатыр. Енді қазіргі таңда былтыр енді өздеріңіз білесіздер, мынау Отырар ауданында 11 бала суға кетіп қалды. Қазір енді күн бізде оңтүстік өңірінде, жалпы Түркістан облысында күн ерте жылиды басқа облыстарға қарағанда. Соған сәйкес кеше облыс әкімінің бірінші төрағалығымен жиналыс өткізілді. Жиналыста аудан әкімдеріне нақты-нақты тапсырмалар қойылды. Халықтың демалуға, яғни жаз мезгілінде шомылатын тегін коммуналдық жағажайлар ашу бойынша тапсырмалар қойылды. Жағдай жасап беру, жабайы нелеге бармай, жағдай жасап беру. Бізде енді қазіргі таңда тыйым салынған 111 орын бар. Сол 111 орынды кеше мына мәслихатта да сұрақты көтердік. Сол 111 орынды неге халыққа коммуналдық жағдайды түсетін қылып жағдай жасап бермейміз? Қауіпсіз деген айналдыру, иә, суға. Халық өткенде енді өзіңіз білесіз ғой, бала кезден өскен жерінде сен бір айтасың, екі айтасың, сен кетіп қойған ең ол түсетін жерге, үйреніп қойған жерге түсіп түсетін. Аяқтап тұрады бәрі. Сіз де түстіңіз бала кезде, мен де түстім. Сол сияқты олар тең келгенде кетеді, кейін артынан барып міндетті түрде түседі. Ең дұрысы шешім менің ойымша сол қауіп тыйым салынған жерді қауіпсіз аймаққа айналдырып, қауіпқа келтіріп беру деген. Сол бойынша сол бағытта да жұмыстар жүргізіліп жатыр. Енді қазіргі таңда сосын мына күннің суына дала өрттері бар. Дала өрттеріне сәйкес мына ертең бізде Қазығұрт ауданында 2-3 мамыр күні оқу жаттығу өткізілейін деп жатыр. Дала өрттерінің қалай алдын алу мақсатында барлық осы ауданды бірлестіріп, жұмылдыра отырып, көрсетіп, сол жерге департаменттің ұйымдастыруымен оқу жаттығу жоспарлануда ертең. Осындай жұмыстар департаменттің құзыретімен жергілікті атқарушы органмен бірлесе отырып атқарылып жатыр. Жақсы, енді сіздер тіпті мынау былтырдан бастап өз мемлекет басшысының өзі сынға алды ғой, бірталай министрлеріңіз ауысты, енді мемлекеттік деңгейдегі әрине сіздерге тікелей қатысуы мүмкін, бірақ бірнеше жаңа құрама ауысты, басшылық құрама ауысты, жаңа министрдің талаптарына сәйкес қандай да бір қадамдар қазір мысалы жұмыс атқарылып жатыр ма? Мысалы мемлекет басшысының кешегі өткен жиындарында да біз кеш жібермейміз, қолымызды кеш жібермейміз деп айтып отыр, ол ғалымдарға да қатысты, құтқару саласына қатысты да. Жаңа министр келді, енді бір жаңа бір қадамдар жасалып жатыр ма қазір мысалы аймақтарда? Әрине, жаңа қадамдар жасалып жатыр. Кеше өзіңіз естіген шығарсыз, мынау 4 минут елбасымыз, президентіміз
яғни осы құтқарушыларға оң бағасын берді. Ол енді өзінің материалдық техникалық базасын жаңартуға көмек беруге тағы да тапсырма қойылды. Жаңа министр сол бағытта жұмысты атқарып жатыр қазіргі таңда. Енді көптеген құқықтық актілер өзгеріп жатыр қазір, өзгерістер енгізіліп, сол бағытта жұмыстар атқарылып жатыр қазір. Оң нәтижемен жұмыстар жүріп жатыр. Ал бір кездер енді мына Семей оқиғасы кезінде өрт сөндірушілердің жағдайы мемлекет басшысының деңгейіне дейін жетті. Оның бірсыпырасында сіздер де барсыз. Жалпы материалдық жағдайларыңыз дұрыс па? Министрлік деңгейінен қазір мысалы жасалып жатқан сіздерге келетін жас мамандарды қызықтыратындай бір нелер бар ма мысалы шынымен де? Қаншалықты материалдық жағынан бұл салаға мысалы біреулер кезінде болды, мен заңгер боламын, мен прокурор боламын деген секілді жаңағы жастарды тартатын мамандық сала ретінде сіздерге де келгісі келетін, болашақ құтқарушы боламын дейтін, енді құтқарушы болудың өзі үлкен бір батырлықтың белгісі ғой. Сол жаққа қарай бет бұрыс жастардың қалай қазір? Оған жасалатын және де жағдайлар жағы. Бізде енді мына өздеріңіз білесіздер, Көкшетау қаласында азаматтық қорғау академиясы бар. Ол жерге енді жыл сайын әр облысқа бөліп береді 15-20 адамнан. Біздің енді Түркістан облысына келетін болсақ, ол жерге біздің түсетін жастардың 11 класс бітіргеннен кейін, яғни именно өрт сөндіруші маман болып оқиын деген жастар көп. Қызығушылық өйткені деген бізде ол жерде оқу тегін. Оқу бітіргеннен кейін жататын жері, тамағы, барлық киімі тегін. Оқу бітіргеннен кейін міндетті түрде Түркістан облысына келіп, ары қарай өзінің қызметін жалғастырады. Сондай нелер бар бізде. Және де жұмыс атқарып жатқан қазіргі таңда енді бізде мынау айлықты былтыр 2023 жылы көтерді. Өрт сөндірушілерге барлығына көтеріп, қазіргі таңда барлығының жалақылары жалпы орташа деңгейде айтарлықтай біраз көтеріліп, барлық деңгей жағдай жасалып жатыр. Қазіргі таңда енді жаңа министрдің несі бойынша, яғни киім дейді ғой, формамызды бір барлығында бірдей қылу жоспарланып отыр. Енді біз сөзді бөтеннен басқа жақтан алып жатқан жоқ, мемлекет басшысының өзінің айтқаны жиында сіздердің басшылық құраммен кездесуінде құтқарушылар, жалпы мынау құқық саласының адамдары елге қызмет ететін кезде отбасын ойлайтындай болмау керек, себебі материалдық жағынан тұрғысынан. Яғни менің жалақым қалай болады, күн көрісім қалай болады, сіздерде тек бір ғана миссия болу керек, елді құтқару, жерді құтқару. Сондықтан мынау материалдық жағын сұрап жатқаным сол. Себебі келетін жастарда қазір оған қызығушылығы оятуымыз керек. Материалдық тұрғыдан, перспективасынан, басқа жағынан. Енді жаңа сөз арасында айттыңыз, маусым келе жатыр, су апаты дедік, басқа дедік. Мынау өзіңіз айтқан өрттің уақыты келе жатыр. Енді күн ыссса ол да шығады. Күн ыссса судың да, елге халыққа беретін ақпаратыңыз, ескертулеріңіз, қандай жұмыстар мысалы ауылдарды аралап жаңа әкімдіктерге тапсырма берілді, иә? Берілді. Тағы да басқа қандай шаралар? Енді осы сәтті пайдалана отырып, енді қазір бізде енді келесі аптадан бастап 30-35 градусқа дейін күн ысиды жоспарланып отыр. Қазгидрометтің жобасы бойынша сол себептен халыққа тиім салынған жерлерге түспей мынау түссе де қауіпсіздік шараларын сақтап отырып яғни балдарды қараусыз қалдырмаймыз. Енді бізде балдардың көбі ата-ананың қараусыз кетеді, бірге барады сол жерде, ата-ана бөлек отырып қалады. Сондай жағдайлардың алдын алса деп ойлаймын. Енді қазір енді біз оңтүстік облысында мынау Түркістан облысында бассейндер бар, демалыс орындары бар. Сол жерлерге барып түссе ол біз үшін нұр үстіне нұр болады. Енді алдағы уақытта жергілікті атқарушы органдар халық үшін коммуналдық жағажайларды ашады деп ойлаймын. Және мынау өрт болған далалық өрттерде алдын алып, енді далада жүргенде абайсызда балдардың қолдарына қорап бермей, сіріңке бермей вот сондай жұмыстарды алдын алуды сұраймын халықтан жалпы. Енді әр апаттың алдын алған дұрыс қой. Алдын алсаң, сақтансаң сақтайды дейді ғой. Сол сияқты сақтасақ жүрейік. Мынау шомылу маусымында енді су, от тілсіз жау дейді. Сол тілсіз жаудың солардан сақ болайық дейсіз. Сақ болайық, алдын алайық. Кей барлық ақпарат енді біздің әлеуметтік желімізде, Инстаграм парақшамыз бар, төтенше жағдай департаменті деген, сол жерге кіріп алсаңыздар болады. YouTube каналымыз бар, және TikTok каналымыз бар. Сол жерде Telegram каналдарға кіріп, барлық ақпараттарды, толығырақ ақпараттарды сол жерде алсаңыздар болады. Кімге ақпарат қажет, барлық арналармен біз ұсынып отырмыз. Ұсынып отырмыз, әрине, дұрыс айтасыз. Дұрыс, осы ретте енді бізде көрерменге айтатынымыз, құтқарушылар мынау департамент өкілінің айтқанындай, шынымен де қазір үш мәселе келе жатыр алдымыздан шығатын. Ол су, шомылу маусымы, шомылма демейміз дейді мамандар, яғни
Балашаға мен барған кезде демалыс аймағына қасыңызда кішкентайларға қырағы болу, екінші өрттің уақыты келе жатыр. Мынау күн ысыған сайын өрттің де өршитін уақыты. Сондықтан өрт қауіпсіздігінде әсіресе ауыл елді мекендерде, мысалы далалық аймақтарда, осы жақтарда да өртті ескеруіміз керек. Яғни қазақ айтқандай, жеті рет өлшеп бір рет кеш дейді, жеті рет қайта-қайта жаңағы тексеруін барлық қауіпсіздік шараларды ескере отырып. Және де қазіргі мынау өзекті болып тұрған тағы бір мәселе, суға түсу маусымы кезінде қауіпсіздік шараларын сақтау, белгілі бір нұсқаулықты берген жерлерге ғана бару. Сондықтан сіздерге де біз қолдан келгенше ақпараттық қолдау көрсетуге тырысамыз. Себебі маңызды, әрбір азаматтың еліміздегі өмірі маңызды. Ал өмірді тек қана бір құзырлы органның міндетінде емес, әрбір азамат өзін сақтауға, жа өзіңіз айтпақшы, сақтансаң Құдай да сақтайды. Сол шараны біз әрқашанда бекем болмыз. Ендеше бүгінгі бағдарламамызды осы жерден аяқтаймыз. Бүгінгі бізде біз төтенше жағдайлар, апаттық батыстағы, солтүстік ахуалдар қандай деген сұрақтарға жауап іздедік. Оған біздің бүгінгі спикерімізде соңғы мәліметтермен бөлісті. Ең бастысы, жоғарыда айтқандай, еліміз аман, жұртымыз тыныш болып, апаттан, түрлі жамандықтан қашық болып, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын.